елімізде діннен хабарым бар деп уағыз айтатындардан сақтану керек әсіресе бет әлпетін бүркеп елді тура жолдан тайдырып жатқан әйелдердің айтқанынан бойда аула құстаған жөн қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы наурызбай қажы ұлы осылай деп отыр бас мүфтейдің айтуынша қазір әлеуметтік желіні пайдаланып теріс уағыз айтатындардың қатары көбейген олардың арасында бет жүзін көрсетпей бүркеніп алған әйелдер Көп тадастыруда. ал мұндайлардың әрекеті қоғам үшін қауіпті дейді яғни қоғамда имам ұстаз молдатын жамылғандар жұртты жаңылыстыруға көшкен деп отыр айта керек қазір елімізде діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заң бойынша тек діни басқарма уәкілеттік берген имам ұстаздарға ғана уағыз айтуға рұқсат осы орайда жақында уағыз айтудың әдебі мен әдебі мен мәдениеті атты тұғырнама қабылданған және құжат дін қызметкерлеріне үлкен жауап жауапкершілік үйтін жеткізді